Сәлем достар, сіздермен Рая. Бүгін сіздерге ата-енеме ұнаған сырты қытырлақ, іші жұп-жұмсақ болып шығатын нағыз ыржаной нанның рецептімен бөлісемін. Алдымен ыдысқа жып-жылы су құямыз, құрғақ ашытқы, тұз, кәдімгі ақ ұн және ыржаной ұн салып қамыр илейміз да оны көтерілуге 1 сағатқа қоя тұрамыз. 1 сағатта осылай әдемі болып көтеріліп шығады. Дайын болған қамырымызды қолымызбен тағы да бір рет жақсылап илеп аламыз да 2 бөлшекке бөліп аламыз. Қамыр осындай тып-тығыз жұп-жұмсақ болып шығады. 2 бөлшекке бөліп алып 2 нан жасаймыз. Осылай қолымызбен жайып нанның формасына келтіріп аламыз. Екіншісінде дәл осылай қолымызбен жайып нанның формасына келтіріп аламыз. Дайын болған нанды пештің ыдысына салып, пышақпен тіліп, тағы да көтерілуге жарты сағатқа қоя тұрамыз. Жарты сағатта тағы да осылай әдемі болып көтеріліп шығады. 180 градуста немесе 200 градуста 30 минут пісіріп аламыз. Нәтижесінде осындай сырты қытырлақ, іші жұп-жұмсақ ыржаной нанымыз дайын болады. Сіздер де дүкеннен нан сатып алмай, менің рецептіммен дайындап көріңіздер. Сіздермен болған мен Рая, сау болыңыздар.